Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Балнұр. Бүгін мамықтай өте жұмсақ болып шығатын пеште пісетін пирожкиді бірге жасайтын боламыз. Ең әуелі ыдысымызға 1 стакан жылы суымызды құямыз. Одан кейін тағы да 1 стакан жылы сүтімізді құямыз. Жылы болуы маңызды. 1 ас қасық қантымызды саламыз. Және 1 шай қасық тұз саламыз. Одан кейін сұйық май құямыз. Жұмыртқаның ақ уызын қосамыз. Сары уызын бетіне жаққанға алып қоямыз. 1 ас қасық ашытқымызды салып, жақсылап араластырамыз. Соңынан ұн саламыз. Ұнымызды ұн елегіштен өткізіп, қамыр илейміз. Ұн елегішпен өткізу маңызды, сонда сіздердің қамырларыңыз өте жұмсақ болуына көмектеседі. Одан соң тағы да бір ескертетін жайт, ұнымызды аз-аздан сала отырып, араластырамыз. Ұнды бірден салып жібермеңіздер. Қамырларыңыз қатты болып қалуы мүмкін, сол себептен аз-аздан салып отырып, әдемі етіп қамыр илейміз. Қамырымыздың июі қанғанша жақсылап илеп шығамыз. Сонда біздің пирожкилеріміз өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Енді ашытуға қойып қоямыз. Бетін жауып, жылы жерге 1 сағаттай қоямыз. Одан кейін салмасын дайындаймыз. Картопты пісіріп алып, шанышқымен езіп аламыз. Үстінен қуырылған пиязымызды саламыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш саламыз. Қалауларыңыз бойынша паприка қосуға болады. Жақсылап араластырып, дайындап қоямыз. Видеоны соңына дейін қарап, жасап көруге кеңес беремін. Егер де жаңа көрермендер болса, маған тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Ашыған қамырымызды алып, майда бөлшектерге бөліп шығамыз. Осы рецепт бойынша менде 15 пирожки шықты. Енді қамырымызды қолымыздың көмегімен кішкене ғана жайып, ішіне салмасын салып, түйіп шығамыз. Қамырды бір-бірімен біріктіріп, жақсылап жабылуына мән беріңіздер. Сонда сіздердің пирожкилеріңіз ашылып кетпейтін болады. Дәл осылай барлық пирожкилерді түйіп шығамыз. Одан кейін формамызға орналастырамыз. Мен осылай пышақтың көмегімен сызықтар сызып шықтым. Бұл әрине міндетті емес, мен тек әдемі болып шығу үшін осылай сызып қойдым. Жаңағы алып қалған сары уызымызды бетіне әдемілеп жағып шығамыз.
Содан соң қызып тұрған пеште қызарғанша пісіріп аламыз. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен болған Балнұр. Сау болыңыздар.